таң ақтөбеліктер, қайырлы таң, жаңа таң бағдарламасының құрметті көрермендері. Біз жарнамадан кейін әрмен қарай жалғастырамыз. Тағы да біздің эфирімізге қосылған көрермендер болса, біздің керемет бүгінгі эфиріміздің қонақтары. Ерболат Қайнар, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, Бөкенбаев атындағы Ақтөбе заң институты бастығының орынбасары, философия докторы, профессор, полиция подполковнигі. Сонымен қатар біздің Айтмұхамбетов Әбілмансұр, Алпамыс Диана, бірінші курс курсанттары. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Қайырлы таң. Таңдарыңыз қалай атты? Әдемі. Таңның өзіңіздің таңдағы бір ерекшеліктеріңіз бар ма? Таңда атыру, таңғы жаттығу, таңғы ас дегенде. Енді өз басыма біз ішкі істер органдарының қызметкері болған кейін біз ерте тұрып үйреніп қалғанбыз. Ал енді біздің курсанттарымызға бұлардың таңғы сағат 6-да дене шынықтырумен, зарядкамен басталады. Өздері де бөліссе болады. Көңіл күйлерің қалай? Алғаш эфирге келу сәті ма? Иә. Бірінші курс қалай, оқу жылы қалай басталып жатыр? Көңіл күй қалай? Көңіл күй өте керемет. Оқу жылы басталғанда бір аптадан асып кетті. Бәрі өте керемет. Өзіміздің армандаған оқу орнымызға түскеннен кейін бәрі өзіміздің ойымыздан шығып жатыр. Тамаша. Керемет. Енді Ерболат мырза, сізге қояр алғашқы сұрағым. Енді осы институт қандай бағытта, қандай мамандарды даярлап жатыр қазіргі таңда? Біздің институт енді ішкі істер министрлігінің 4 білдей жоғары оқу орнының бірі болып табылады. Соның ішінде біздің институт әкімшілік полиция қызметі бағыты бойынша мамандар даярлайды. Бұл әкімшілік полиция қызметі біздің көрермендер үшін бұл учаскелік инспектор, бұл жол патрульдік полиция қызметкерлері, бұл жасөспірімдердің инспекторлары, яғни жалпы алған кезде әкімшілік қызмет бойынша біз мамандар даярлаймыз. Ең негізгі. Керемет. Енді биыл институт бакалавриат бағдарламасы бойынша курсанттар қабылданды. Сонымен қатар оқу орнында білім алушыларға қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Біздің оқу орын бұл мүмкіншіліктердің ең біріншісі, бұл бізде курсанттарымызды жатын орынмен қамтамасыз етеміз. Бұл мемлекеттік қазынадан бұлар толығымен ас мәзірмен, киім үлгісімен, оқудың қаражатымен, яғни шығындармен барлығы мемлекеттің қаражатынан бөлінеді бұларға. Бұларға тек қана бір талап 4 жыл бойы біздің қабырғада оқып, біліктіліктерін арттырып, білім дипломын алып, шендерін алып, және осы әкімшілік полиция қызметін қатарын толтыру. Бұлар одан бөлек шәкіртақы алады. Біздің оқу орнында бұлардың 4 жылдық оқу жылдары біздің еңбек өтілімге кіреді автоматты түрде. Сондықтан да барлық керекті жағдайлар біздің курсанттарға жасалынып қойған. Жатақханамен қамтамасыз етілген? Әрине, 3 мезгілдік тамақпен қамтылып отыр, шәкіртақымен қамтылып отыр, оқу материалдарымен, кітаптармен, яғни біздің курсанттарымыз ешқандай өздерінің шығын шықпайды. Тек қана білім алу. Иә. Керемет. Курсанттарға енді қояр сауал, сұрақтарымыз болса, осы мамандықты, заң саласын таңдауға не түрткі болды? Әлде кім түрткі болды? Осы заң саласын таңдауға мен өзімнің бала кезден арманым, менің өзімнің әкем ішкі істер органында қызмет етеді. Сол кісіге қарап мен де қызықтым. Сондықтан осы оқу орнына түсуге өзіме мақсат қойып, және осы мақсатыма жеткен жайым бар. Әкеңіз түрткі болды деге? Үлгі болды дейік. Ал Әбілмансұр? Мен 6-шы сыныптан бастап кадет сыныбында оқыдым. 6-шы сыныптан бастап форма киіп жүрдім мектепте. Сол кезден бастап қатты қызықтым, форма қызықтым, полиция қызметкері болу қызықтым. Сол кішкентай кезімнен бастап алдыма мақсат қойдым, полиция қызметкері болам деп. Сол мақсатыма жеттім деп ойлаймын. Мақсатыңа жеттің. Оқу, түсу барысы, сынақтар, қиындықтар болды ма? Қиындықтар болды. Қандай қиындықтар? 330-дан астам адамдар келді оқуға түсуге. Үлкен бір конкурс жарияланады ғой, Әрине. Грантқа түсу үшін. Инстаграм желілерінде, барлық жерінде таралды. 330-дан астам адам оқуға үміткерлер келді. Біз бірінші күні
медкомиссия өттік, медицина Дәрігерлік комиссиядан. Дәрігерлік комиссиядан өттік. денсаулығы толық жарамды Болу керек, Керемет. Ал Диана, сенде қандай қиындықтар, сынақтар туындады? Енді әкеңіз өзі осындай керемет маман иесі болса, қиындықтар туғызбаған болар. Қиындықтар туды. Жан жақтан келген талапкерлер барлығы бір-бірінен аса өткен мықты болғандықтан бізде бәсекелестік өте жоғары деңгейде болды. Біз медициналық тексерістен өтіп болғаннан кейін, жарамды болғаннан кейін дене даярлығына дайындалдық. Онда да жүгіріп, секіріп, Физикалық жаттығулар. жасағаннан кейін бізге солар қиындық туғызды. Керемет. Облыстағы жоғарғы оқу орындарының бірі да. Ведомстволық академиялармен бірлесіп қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі таңда? Қазіргі таңда біздің оқу орындарымыз басқа да Алматы, Қарағанды және Қостанай академиялармен бірлесіп жұмыс атқарады. Одан бөлек мынау арнайы оқу орындар бар. Бізде мысалы Ұлттық ұлан академиясы дейміз, және де басқа да жоғарғы оқу орындардың барлығымен тығыз байланысты меморандумдар қабылдаймыз. Оның бағыты бізде ғылыми әлеуетті арттыру, біздің кадрлардың, одан бөлек тәжірибелік дағдыларды игеру болып табылады. Сондықтан да біз барлық оқу орындармен тығыз байланыса отырып, біздің тыңдаушыларға, курсанттарымызға барлық мүмкіндіктер беруіміз, қандай тәжірибелік қазіргі маңызды болып жатқан мәселелерге қандай дұрыс шешім қабылдау, қалай білімді алу, қалай оны дұрыс игеру, қалай талдау керек екенін жанында біз барлық академиялармен күрделі мәселелерді түртіп, оны зерттеп, соның нәтижелерін білім алушыларға беріп отырмыз. Керемет. Ғылыми педагогикалық бағытта осы ашылған магистратураның артықшылығына тоқталып кетсеңіз. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласына, Ақтөбе институтына бұл тарихи сәттердің бірі болып табылады. Не себебі Ақтөбе заң институтында бірінші рет жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру факультеті ашылды. Ол жерде алғаш рет қазір магистранттарды қабылдап отырмыз. Бұл екі артықшылығы бар. Біріншіден ол білім алушыларға, екіншіден ол біздің ішкі істер министрлігіне. Білім алушыларға бұл бізде өздерінің қызметтерінен шықпай, олардың оқу жұмыс қызмет өтілімдері ары қарай жалғасады. Олар біздің оқу орынға келіп, өздерінің айлықтарының алып, оқуларын жалғастырады. 2 жыл оқып болғаннан кейін біліктілігін арттырып, дипломдарын алып, ары қарай қызметке өсуге мүмкіншіліктері бар қызмет барысында. Магистратураға кімдер ұсыныс тастай алады? Магистратураға бізге тек қана біздің ішкі істер органдарында қызмет ететін қызметкерлер ғана тапсырады. Бұл өте үлкен мүмкіндік, тегін магистратурада білім алып шығуға, яғни жұмыстан шықпай. Ал ішкі істер министрлігіне қандай артықшылық? Себебі бізде жан-жақты тәжірибелік қызметкерлер жұмысқа келген екен, олар 2 жыл бойы ғылыми зерттеу диссертациясын жазады. Ғылыми зерттеу диссертациясы қазіргі таңдағы тәжірибедегі күрделі мәселелерді тудырып отқан сұрақтар болады ғой. Заңдылықтар, қарама-қайшылықтар, соларды зерттей отырып, соның шешімін тауып, диссертациясын қорғап, ол еңбегі біздің ішкі істер министрлігінде күрделі мәселелерді көтеруге, негіздеуге түрткі болатын жұмыстар болып табылады. Енді тағы курсанттарға сөз берсек, жаңа оқу жылы басталып жатыр, Енді осы курсант ретінде қандай әсер алып жатсыңдар? Енді әрине көп болған жоқ, оқу басталғаны, бірақ қалай әсерлерің? Оқу басталғанына 1 аптадан асты. Біз мектеп кездегі балалығымызды тастап, қазір курсанттық өмірге қадам басып жатырмыз. Қойдық дейсіңдер ғой, Бұл жақта бірінші кезекте тәртіп сақтаймыз. Үлкен өмірге қадам басып жатырмыз. Бізде қиын ба? Артық жоқ. Қиын түскен жоқ. Себебі біз армандап келдік бұл оқуға. Біз таңғы 6-та тұрамыз, таңғы жаттығу жасаймыз, завтрак, таңғы ас ішеміз, таңнан кешке дейін сабақ оқимыз. Курсанттық өмір бізге қатты ұнап жатыр, әрине ұнайтын мамандық болғаннан кейін. Ал Диана, өзіңе Бізде де дәл солай. Бізде таңертең ерте тұрып, таңғы ашып,
оқуымызды оқимыз таңертеңнен кешке дейін. Әрине біз өзіміз армандап түскеннен кейін бұл өмірге дайындалып келдік. Сондықтан барлығы жақсы. Диана және Әбілмансұр, енді бұл мамандықты таңдауға ата-аналарыңыздың көзқарасы қандай болды және кім қолдау көрсетті үйлеріңізде? Ата-анамның екеуі де қолдау көрсетті. Мен осы мамандықты таңдаймын дегеннен бастап, екеуі ата-анам қасымнан бір рет шықпай, маған әрдайым қолдауларын көрсетіп жүрді және осы тұста ата-анама алғысым шексіз. Маған да әкем де анам да қолдау көрсетті, себебі ол менің таңдауым болғаннан кейін менің таңдауымды жоғары көріп, біз өз қаламызда да құжаттар жинадық. Сол кезде қасында көмектесіп бірге жүріп қолдау көрсетті. Енді өздеріңіз айтып отырғандай, сіздердің армандаған мамандықтарыңыз, армандаған осы. Енді тағы да алға қойған мақсаттарыңыз қандай? Жоспарларыңыз осы мамандық иесін оқып бітіргеннен кейін магистратура ашылып жатыр дейді. Енді жоспар, қазіргі жастардың ойлары. Әрбір курсанттың және әрбір офицердің арманы мақсаты ол генерал шеніне жету, генерал болу. Біздің де барлық курсанттың да арманы. Құлақ қағыз. Генерал болғымыз келеді. Әрине. Менің жеке арманым осы Ақтөбе заң институтының атын әлемге танытып, спорт жағынан да, білім жағынан да. Спорт жағынан қалайсың? Мен осы Ақтөбе заң институтына түскен кезде физикалық дене даярлығынан босатылған болатын. Себебі бұл жақта спорт шеберлері ОБТ-дан 100 балдан жоғары алғандар және алтын белгілерге жеңілдіктер көрсетілген. Тек медициналық даярлықтан өтеді, қалған физикалық дене даярлығын бәрінен босатылады. Мен мастер спорт шебері болғандықтан босатылдым. Керемет, жан-жақтымын дейсің ғой. Керемет, енді шындықты айтқанда балалық арман мақсат ол үлкен жүзеге асу керек. Керемет, маман иесі болып осы көрермендердің көзайымына айналуларыңызға тілектеспін. Енді Ерболат мырза, сізге институтта тұрмыстық зорлық, зомбылықтың алдын алу бойынша мамандар даярлайтын орталықтың жұмысына тоқтала кетсек, жалпы орталық қызметкерлерінің жұмыс барысын әңгімелеп берсеңіз. Енді орталықты айтардан бұрын, жаңада мен айтқандай, біздің ішкі істер министрлігінің 4 білдей жоғары оқу орны бар. Бірақ біз өзіміздің институт мақтан ететіндей, тұрмыстық зорлық, зомбылық бойынша, алдын алу бойынша мамандар даярлау тек қана біздің институтта ғана бар. Басқа оқу орындарда бұнда орталықтар жоқ. Тақырып өте күрделі. Біріншіден институттың ерекшелігі дейсіз. Ерекшелігінің ішінде, бұл тақырып өте күрделі. Өздеріңіз білесіз, қоғамда қаншама заңдар қабылдап жатыр. Былайша айтқан кезде әрбір қоғам мүшеніңіздің аузында бір түрткі болатын сөздердің бірі бұл тұрмыстық зорлық, зомбылық қазіргі таңда. Соған қатысты бұл күрделі мәселе бойынша біз қызметкерлерді қайта даярлайтын орталығымыз бар, зорлық, зомбылық бойынша. Бұл жерге бізде бір жылдың ішінде 700-ден астам тәжірибелік қызметкерлер өтеді. Біздің бір жыл оқу орнынан бір апталық біліктілікті арттыру бар, 2 апталық біліктілікті арттыру бар. Сол зорлық, зомбылықтың ішінде осы қоғамда маңызды сұрақтар тудырып жатқан, шешім таппай жатқан, немесе әрекет ету алгоритмдерін жүзеге асыру бойынша біз қызметкерлерге дағдыларды сіңдіре отырмыз. Одан бөлек біздің орталығымыз зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Яғни нақты осы заңнамалардың осал түстері, оларға артықшылықтарымен немесе қосымша зерттеу жүргізіп ұсыныстарды беру біздің орталықтың негізгі мақсаты мен міндеттері болып табылады. Қазіргі таңда. Керемет. Енді Ерболат Қайнар, осы институт жайлы тағы да көрермендердің, енді құлақ қағыс болсын, көріп отырған көрермендер, қосылып отырған, кешігіп қосылып отырған көрермендер болуы мүмкін. Тағы да толықтырып, өзіңіздің қосарыңыз болса, айтып кетсеңіз. Әрине айта кететініміз бар. Біздің институтымыз қазіргі таңда жоғары оқу орындарының бірі болып, биыл тарихи 5 жыл үзіліп, биыл бірінші рет курсанттарды қайта қатарға қабылдап отырмыз. 5 жыл болған дейін бізде тоқтап қалған болатын. Ол өзінің ішкі істер министрлігінің емес, бұл жалпы үкіметтің шешімі болған кезінде. Енді біздің көрермендерімізге,
барлығына айтарымыз осы жастарымызға, колледжде оқып жатқан немесе мектепті бітіре келе жатқандарға, келесі жыл біздің осы дәл осылай біздің Әбіл Мансур сияқты, біздің курсанттар Диана сияқты курсанттар қатарына шақырамыз. Тағы да қабылданады, жалғасады. Әрине. Егер де біздің көрермендеріміз осындай курсант болғысы келсе, тегін білім алып, тегін қызметпен қамтамасыз етілетініне кепілдік алғысы келетін болса, біздің Ақтөбе заң институтына хабарласуына болады, немесе Ақтөбе заң институтына келуіне болады. Ақпан айынан бастап құжаттарды жинай бастаймыз. Бұл құжат жинау үшін әрбір көрерменнің жергілікті мекенжайы бойынша полиция департаментіне барып, кадр бөліміне Ақтөбе заң институтына оқуға тапсырғын келеді деу керек. Ал егер де осы Ақтөбе қаласында болатын болса, тікелей біздің оқу орынға келіп, тікелей құжатты жинауға болады. Әрине барлығын біз қарсы алып, барынша біз көмегімізді беріп, түсіндірме жұмыстарын жүргізуге дайынбыз. Себебі қазір таңда әрбір білім алушы, әрбір жастарымыз келешек мамандығын таңдауда қателеспеу керек. Сондықтан ал ата-аналарға айтқым келетін болса, ата-аналарға ешқандай балаларын қинап алып келудің қажеті жоқ. Себебі біздің оқу орын, бұл арнайы оқу орын, қызмет бабымен де ерекшеленетін жұмыс болып табылады. Егер де бала қалап тұратын болса, алып келу керек. Баланы басқа да мамандықтан қайтарып, мұғалім болма, дәрігер болма, осы жерде тегін екен деп алып келудің қажеті жоқ. Себебі ол бала ол қызметті аңсамаса, қызмет оған ұнамаса, ол ары қарай оқуды не аяқтамайды, немесе жұмыстан шығып кетуі мүмкін. Сондықтан да бізге шыны, мынау Диана сияқты, Әбіл Мансур сияқты бұрыннан аңсап келіп жатқан, осы қызметке қызығушылық танып жатқан азаматтарды оқуға шақырамыз. Өте дұрыс. Өз еркімен болу керек барлығы. Әрине. Керемет. Ал бір-екі ауыз тілек, ата-аналарыңа деген алғыс, достарыңа деген сәлемдеме болса? Қазіргі таңда мен ата-анамды әрине қатты сағындым, достарымды. Қай жақтан боласың? Мен Атырау облысынан боламын. Достарым да барлық жан жаққа оқу орнына кетті. Әрине сағынам. Ата-анамды да сағындым. Өз еркіңмен келдің ғой? Әрине өз еркіммен келдім. Ал Әбіл Мансур? Мен де Талдықорған қаласындағы әкем мен анама сәлем жолдағым келді. Мен қатты сағындым ата-анамды. Бірақ мына жақта бөтен адамдар маған жақын болып кетті. Жақын достар таптым. Өте қуаныштымын. Болашақ түлектерді осы Ақтөбе заң институтына шақырғым келеді. Бәрекелді, тамаша. Әрине, ең бастысы денсаулық сіздерге тілейтінім. Сәтті күн болсын. Осылай жиі келіп тұрыңыздар. Тек оқу жылдарыңыз керемет маман иесі болуларыңызға тілектеспіз. Сіздеріңізде жұмыстарыңызға тек жақсылық, табыс. Рахмет. Ал біз әрмен қарай жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Келесі кездескенше сау саламатта болайық. Сіздермен болған мен, Жанна Бақыт.